Саламатсыздар, құрметті білім алушылар. Мен Қазақстан тарих пәнінің оқытушысы Шыраева Жанар Зейноллақызы. Олай болатын болса, біз үй тапсырмасын серпілген сұрақтар арқылы пысықтап алайық. Бірінші сұрағымыз: кеңестік Қазақстанда неге қарсы күрес жүрді? Әрине, неге оның ішінде ислам дініне қарсы күрес жүрген екен? Екінші сұрағымыз: қай жылдары Меккеге қажылыққа баруға тыйым салынды? Әрине, 1930 жылдарда қажылыққа баруға тыйым салынған екен. Үшінші: қандай мерекелер мен жоралғыларды өткізуге рұқсат етілмеді? Мұсылмандық мерекелер мен жоралғыларды өткізуге рұқсат етілмеген екен. Төртінші сұрағымыз: атеистік насихат дегеніміз не? Жауабы: дінсіздік, Құдайды жоққа шығару екен. Бесінші: кеңестік кезеңдегі жетістіктердің бірі. Кеңестік кезеңдегі жетістіктердің бірі халыққа білім беру жедел дамыған екен. Алтыншы сұрағымыз: 1918 жылы неше саттан тұратын кеңестік бірыңғай еңбек мектептері құрылды? Әрине, жауабы: 2 саттан тұратын. Бірінші сатысы 8 бен 13 жас аралығын қамтыған екен. 5-ші сыныптар. Екінші сатысы 14 жас пен 17 жасқа дейінгі балаларды қамтыған екен. Жетінші сұрағымыз: өлі тілдер деп қай тілдерді атады? Әрине, жауабы: латын және ежелгі грек тілдері болған екен. Сегізінші сұрағымыз: кеңестік кезеңде қандай пәнді оқу жойылды? Әрине, діни пәндерді оқу жойылған екен. 1936 жылы алғашқы қазақ орта мектебін неше бала бітіріп шыққан екен? Жауаптарыңыз бар ма, құрметті білім алушылар? Әрине, 11 бала бітіріп шыққан екен. 10-шы сұрағымыз соңғы: 1928 жылы Алматыда құрылған алғашқы оқу орны қандай оқу орны екен? Әрине, жауабы: Абай атындағы қазіргі Қазақ ұлттық педагогикалық университеті болып табылады екен. Мысалы, құрметті студенттер, сәйкестендіру тестіне келетін болсақ, бұл жерде ғалымдардың ат жөндері берілген қазақстандық ғылымның қалыптасуындағы тұлғаларды өзінің жасаған қызметтерімен сәйкестейсіздер. Ал олай болатын болса, сәйкестендіру тестіміздің дұрыс жауабын көрейік. Қазақстан ғалымдарының қай ғылым салаларымен айналысқан? Әлихан Бөкейханұлы экономика ғылымымен айналысқан екен. Ахмет Байтұрсынов тілтану ғылымымен айналысқан. Мұхамеджан Тынышбаев тарих ғылыммен айналысқан. Халел Досмұхамедов медицина, зоология ғылымдарымен айналысқан. Сонымен қоса Қаныш Сәтбаев геология ғылымымен айналысқан екен. Үй тапсырмасын пысықтау кезіндегі біздің 3-ші тапсырмамыз кім жылдам тест сұрақтарына жауап беру. Бірінші: Міржақып Дулатұлының Бақытшы Жамал романы қай жылы жарыққа шықты? Бірінші сұрағымыз. Әрине дұрыс, 1910 жылы жарыққа шыққан екен. Екінші сұрағымыз: Спандияр Көбеевтің Қалың мал романы қай жылы жарыққа шықты? Әрине, 1913 жылы жарыққа шыққан екен. Сұлтанмахмұт Торайғыровтың Қамар сұлуы қай жанрға жатады? Әрине, проза жанрына жатады екен. Сұлтанмахмұт Торайғыровтың кім кінәлісі қай жанрға жатады? Әрине, өлең жанрына жатады. Бесінші: Жүсіпбек Аймауытұлының Қартқожа романы қай жылы жарыққа шықты? Әрине, 1926 жылы жарыққа шыққан екен. Біздің 6-шы тест сұрағымыз: Жүсіпбек Аймауытұлының Ақбілек романы қай жылы жарыққа шықты? Әрине, 1928 жылы жарыққа шыққан екен. Тар жол тайға кешу романының авторы Сәкен Сейфуллин екен. 8-ші: Құлагер қай жазушының романы? Әрине дұрыс, Ілияс Жансүгіровтің романы болып табылады екен. 9-ші: Раушан коммунист, Күлтай болыс, Зейнептің анты повестер мен әңгімелерінің авторы. Әрине дұрыс айтасыңдар, Бейімбет Майлин екен. 10-шы тест сұрағымыз: қазақ бейнелеу өнерінің негізін қалаған кім? Дұрыс жауабы: Әбілхан Қастеев болып табылады екен. Құрметті білім алушылар, біз жаңа
кім жылдам тест тапсырмасы арқылы үй тапсырмасын пысықтадық. Олай болатын болса, жаңа сабағымызға келетін болсақ, мен сіздерге екі түрлі сурет қойдым алдарыңызға. Осы суреттерге қарап біз жаңадан өтетін сабағымыздың тақырыбын табамыз. Сіздердің алдарыңызда үй жануарларының суреті жасырылған, яғни және сонымен қоса екінші суретімізде жер жыртқан егіншілердің суреті жасырылған. Ендеше біз жоғарыда бейнеленген суреттерге қарай отырып, Қазақстанда көшпелі мал шаруашылығы және егіншіліктің дамуы деген тақырыпты өтетін боламыз. Енді құрметті білім алушылар, топпен жұмысқа кезек берсек, пікір алмасу әдісі бойынша әрбір топ тақырыпқа қатысты 5 сұрақ дайындайды. Әрбір сұрақты стикердің бірінші жағына, ал жауабын екінші жағына жазып, келесі топқа стикерлерін ауыстырады. Топ басшысы стикерлердегі сұрақты оқиды, топ мүшелері жауаптарын жазып дайындайды. Көшбасшы белгі бергенде барлығы жауабын ашады да жауаптарды талқылап, дұрыс жауаптарын стикердің артынан оқитын болады. Құрметті білім алушылар, жаңа тақырып бойынша 5 сұраққа жақсы жауап алып, жақсы талқыладық. Олай болатын болса, жұптық жұмысқа тапсырма беретін болсақ, бірінші топ 18-19 ғасырлардағы көшпелі қазақ қоғамына орыс зерттеушілері қызығушылығының арту себебі не деген сұраққа жауап бересіздер. Екінші топ мүшелеріне қазіргі уақытта республикамыздың қай өңірлерінде егіншілік басым дамыған деген сұраққа жауап беретін боласыздар. Көп нүктенің орнына тиесілі сөзі тауып қою, яғни тарихи сынаққат әдісі бойынша бірінші топқа берілетін тапсырма су көзі мен жайылымдық жерлердің тапшылығы тарылуына әкеліп соқты. Екінші сұрағы айналысқан еуроцентристік тұжырымдамадағы кейбір зерттеушілер шаруашылықтың бұл түрін өркениеттен артта қалу мен жабайылық көрінісі ретінде біржақты түсіндіріп келді. Тарихи сынаққат әдісі бойынша көп нүктенің орнына тиесілі сөздерді тауып қою бойынша екінші топқа берілетін сұрақтар қола дәуірінде Қазақстан аумағын мекендеген шұғылданды және екінші сұрақ 19 ғасырдың соңында қазақтарды жаппай егіншілікпен айналысуға мәжбүр еткен себептер. Біріншіден, орыс шаруаларының қоныс аударуы салдарынан мал жайылымдары қысқарып. Бірінші топтың тарихи сынаққатының толық мәтініне кезек берсек, бірінші сұрақ бойынша су көзі мен жайылымды жерлердің тапшылығы, аумақтағы өсімдіктердің жеткіліксіздігі, табиғи мал азығы қорының тарылуына әкелді. Екінші сұрағы көпшілікті зерттеумен айналысқан еуроцентристік тұжырымдамадағы кейбір зерттеушілер шаруашылықтың бұл түрін өркениеттен артта қалу мен жабайылық көрінісі ретінде біржақты түсіндіріп келді. Тарихи сынаққат әдісі бойынша екінші топқа берілген сұрақтың толық мәтіні. Бірінші сұрақ бойынша қола дәуірінде Қазақстан аумағын мекендеген тайпалар егіншілік кәсіппен шұғылданды. Екінші мәтіннің толық нұсқасы 19 ғасырдың соңында қазақтарды жаппай егіншілікпен айналысуға мәжбүр еткен себептер. Біріншіден, орыс шаруаларының қоныс аударуы салдарынан мал жайылымдары қысқарып, қала тұрғындарының саны өсті. Тарихи сынаққат бойынша әрбір топ өзінің деңгейінде жауап берді. Топ басшыларына көп рахмет. Олай болатын болса, үй тапсырмасы Қазақстанда көшпелі мал шаруашылығы және егіншіліктің дамуы тақырыбы бойынша сабақты оқып, әрі қарай өз бетінше студенттердің өзіндік жұмысы, сонымен қоса мәлімет жинау.